еменнің хидан ауданында орналасқан шекарасыз дәрігер халықаралық ұйымының ауруханасы жасалған әуе соққыларынан талқан болды бұл туралы ироньюс хабарлайды жарылыс кезінде ғимаратта жиырмаға жуық адам болған олардың жетеуі жараланды біріккен ұлттар бас хатшысы пан бұл істің сауд арабиясы коалициясымен жасалғандығын айтып шұғыл талқыға салды алайда араб коалициясы аурухананы санаға алмағандарын жеткізіп қару жарақ тиеп еменге бет алған кемені талқандаған бейнежазбаны таратқан ал шекарасыз дәрігер ұйымының мамандарын емен тұрғындарының алда медициналық көмекті қайдан және қалай алатындығы мазалап отыр тәулік ішінде ауғанстан мен Пакистан аумағында кем дегенде 10 рет жер сілкінді деп хабарлайды таас. табиғат апатынан зардап шеккендерді іздестіру жұмыстары әлі жүріп жатыр Жүз деген үй жермен жексен болған соңғы ақпараттар бойынша жер асты дүмпуінің салдарынан Пакистанда кем дегенде 275 адам қазатауып, мыңдағаны жараланса ауғанстанда 115 адам көз жұмды Дүние денсаулық сақтау ұйымын болған жағдай қатты отыр себебі болған эпидемиялық орталық ауған қаласы физабададан 80 шақырымда орын мамандар түрлі жұқпалы аурулардың тарауы мүмкін екендігін айтып отыр иран мен сириядан босып шыққан босқындар австрия мен словения шекарасында қамалып қалды олардың ішінде балалар мен әйелдер көп жағдай германия өз шекарасында бақылауды күшейткеннен кейін ушығып кетті бұл туралы 24 төрт kz хабарлайды ал неміс елі қабылдайтын адам санын қысқартып тастаған осы жағдайға алаңдаған словения шұғыл түрде шекараны күзететін әскер жұмылдыру туралы заң қабылдап жіберді мигранттар жиналған жер словения мен австрияның шектесетін бейтарап аймағы бұл жерде босқындарға берілетін көмек жо сол үшін олар бүлік шығарып сол түстікке қара жіберуді талап етіп отыр алайда сол түстік оларды қабылдауға құлықсыз австрия мен словения шекарасынан 100 метр қашықтықта тәртіп сақшылары мигранттар лагеріне қарай аттандап шерулеті бара жатқан бір топ ереуілшіні тоқтатқан белсенділер еуродақтың босқындарға қатысты жұмсақ саясатымен келіспейтінін айтады ақш мемлекетті хатшысы джон керри жиырма сегізінші мен үшінші қараша аралығындағы орталық азия бойынша турне шеңберінде қазақстанға келеді бұл туралы риа новости хабарлайды мемлекеттік хатшы әр елдің үкімет өкілдерімен екіжақты келіссөздер өткізу үшін қазақстан қырғызстан өзбекстан тәжікстан мен түркіменстан елдеріне келуге ниет білдірді және бұл керридің орталық азияға жасап отырған алғашқы сапары ақш мемлекетті хатшысы бішкекте америка университетінің жаңа кампусын және ақш елшілігін бір ғимаратын ашады ал астанада стратегиялық серіктестік аясында өтетін ақш қазақстан диалогы отырысына қатысады ашхабад пен душанбеде екі жақты ынтымақтастық мәселелері талқыланады керри орталық азияға венада ертең өтетін сирия бойынша келіссөздерге қатысқаннан кейін барады деп жоспарланып отыр ел президенті нұрсұлтан назарбаев ауғанстан президенті ашраф ғани мен Пакистан премьер министрі Миян Мухаммад нафаз шарифке адам шығынына шыратқан жойқын зілзалаға байланысты көңіл айтып жедел қат жолдады бұл туралы ақорданың баспасөз қызметі хабарлайды хатта нұрсұлтан назарбаев табиғат тапатынан көптеген пакистандықтар мен ауғандықтардың қаза тапқандарын зор қабылдағанын тап өтілген мемлекет басшысы жеке өзінің және халқының атынан қаза болғандардың туыс мен кындарына көңіл айтты ақтөбе қаласының әкімі ауысты ерхан омаровтың орнына бекбол сағын келді кеше кешкілік облыс әкімі бердібек сапарбаев ерхан омаровқа алғыс айтып шаһарымыздың жаңа басшысын қала активіне таныстырды бірге жұмыс істейміз деген ұсыныстан бас тарған ерхан омаров үкімет кеңесінің бас инспекторы болып астана қаласына ауысты ерхан омаров ақтөбе қаласында 15 жыл бойы еңбек еткен жастағы жас басшыға бердібек сапарбаев ақтөбенің саябағы бейнеленген әсем көріністі картинаны сыйға тартты ал бекбол сағын ақтөбеліктер үшін жат адам емес ол еңбек жолын бақылаушы ревизор болып бастаған салық комитетінде облыстық білім қаржы басқармаларында еңбек етті тіпті 2004 жылы қала әкімінің орынбасары қызметін атқарған кейін астана қаласына ұсы ол жерде білім экономика және бюджетті жоспарлау басқармаларында еңбек еткен 2010 жылдан бері астана қаласындағы алматы ауданының әкімі болып жұмыс істеді ал өңір басшысы жаңа басшыға нақты тапсырмалар берді биыл облыс бюджетіне 62 миллиард 244 миллион теңге түскен оның басым бөлігі мемлекеттік сатып алуға жұмсалған бұл туралы облыстық мәслихаттың кезектен 36-шы сессиясында айтылды отырысқа қатысқан облыс әкімі бердібек сапарбаев өңір экономикасының даму қарқынын сақтау керектігін бас айтты алайда өткен жылмен салыстырғанда бірнеше саланың дамуы төмендеп кеткен облыстың он ауданын аралап келген өңір халық ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылығын дамытуға көңіл бөлуге Қырды. білім саласындағы мәселелерді бас баса айтты сәбиін 200 жүз теңгеге сатпақ болған 23 үш жастағы қала тұрғыны ұсталды 23ші қазан күні ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлері келшекті жалдамалы пәтерде қолға түрді, қылмыстық қозғалды күдіктінің қылмысы расталса 5 жылдан жеті жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесіледі 23 үшінші қазан күндізгі сағат он екілер шамасында жедел қызметкерлер жедел іздестіру іс шараларын жүргізу барысында өзінің жалдамалы пәтерінде өтелген төлемақыдан кейін төленген төлемақыдан кейін 15 бесінші қазанда дүниеге келген нәрестені екі жүз мың теңге көлемінде сатып жатқан жерінде күдіктіні қолға түсірді айта кетерлігі нәрестені сатып алушының ролін өзіміздің полиция қызметкері сомдады жаңа туған нәрестені ә, ақтөбе қаласында орналасқан үміт атты балалар үйіне тапсыру жөнінде ювенальды полициямен бірлесе отырып сол мәселені шешіп жатыр ақтөбеде кеше теңгеге шаққанда доллардың ең жоғары бағасы 280 теңге 50 тиын болды екінші деңгейлі 4 банк осы бағамды ұстап тұр қалғандарында бір ақш доллары 280 теңгеге сатылып жатыр қазақстан республикасы ұлттық банкі ақтөбе филиалының директоры перизат есембетова биржада валюталық интервенция жасау жөнінде әзірге ақпарат жоқ екендігін жеткізді ал теңге құнын тұрақтандыру үшін бүгінге дейін ұлттық банк бір миллиард 400 миллион ақш доллары көлемінде қаражат жұмсаған облыстағы ақша айырбастау бекеттері долларды сату мен сатып алу бағасын белгіленген межеден асырып жатқан жоқ банктерде ақша жеткілікті ақпараттар легі осы өзге де жаңалықтарды үш нүкте сайтынан оқып біле аласыздар